Телефонда палетті қосып қойып та, YouTube, басқа да мессенджерлерді пайдаланудың жолы бар. Ол қалай десеңіздер, мен сіздерге көрсететін боламын. Палетті қосасыздар, Ютубқа кіреміз. Қараңыздар, менің Ютубым жұмыс істеп жатқан жоқ, мінекей, айланбай қалады, мінекей, «нет подключения» деп шығып тұр. Енді осыны қосудың жолы бар. Ол үшін сіздер каналға подписка басасыздар, видеоға лайк басамыз және вызовқа кіріп, жұлдызша, решетка, жұлдызша, решетка, 46, 36, решетка, жұлдызша, решетка және жұлдызшаны тереміз. Дәл осы жерден бірінші шығып тұрған «информация о телефоне» дегенге кіріп, міне, «мощный радиосигнал» дегенді қосамыз. Осыны қосқаннан кейін сіздердің интернеттеріңіз жұмыс істей бастайды. Енді тексеріп көреміз. Ютубқа кіреміз, мінекей, «подключение восстановлено» деді. Енді кіріп тексеріп көреміз, біздің Ютуб жұмыс істей ме екен. Испытать это видео. Тут Мінекей, қарасаңыздар, менде палет қосулы, бірақ Ютубым показывает, что если фанту добавить жұмыс істеп тұр. Пайдаланыңыздар, каналға подписка, видеоға лайк басыңыздар, достар. Келесі видео бұдан да қызықты болады, әлбетте. Сіздер қолдау көрсетсеңіздер, жеткілікті. Пайдаланыңыздар, достар.